армыстар, құрметті көрермен, телеэфирде хабар арнасының қорытынды жаңалықтары сіздермен Сағды Шабеки. Алдымен бүгін көретіндеріміз. Қазақстан терроризм мен экстремизмді қатаң айыптайды. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Жаңа Зеландия халқына көңіл айтты. 144 миллиард теңге жымқырған Ресейде жасырынған экс-банкер Жомарт Ертаевты прокурорлар жетектеп әкеп қамауға алды. Мәскеу мұражайынан Баба домбыра табылды. Қос ішектің 17 ғасырлық тарихы бар дейді мамандар. Біріккен араб әмірліктердің астанасы Абу-Дабиде дүниежүзілік арнайы олимпиада ойындарының салтанатты ашылу рәсімі өтті. Оған Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаев та қатысты. Абу-Дабидегі бұл спорттық шара өзінің ауқымымен таңғалдырды. Олимпиаданың ашылу салтанатында тілшіміз Гүлжан Марқабаева да болды. 7,5 мың спортшы, 2,5 мың жаттықтырушы, 20 мың ерікті, 49,500 адамға арналған Шейх Заид стадион адамға лықа толы. Дәл мұндай ауқым бұрын соңды арнайы олимпиада тарихында болып көрген жоқ. Америкадан бастау алған олимпиада араға 50 жыл салып, тұңғыш рет таяу шығыста өтіп жатыр. Әлемдік деңгейдегі шараға әмірліктердің әзірлігі ерекше. Абу-Дабидегі бұл жазғы ойындар арнайы олимпиаданың тарихында қалары сөзсіз. Дүниежүзілік арнайы олимпиада ойындарының салтанатты ашылу рәсіміне Абу-Дабидің тақ мұрагері Заид Әл-Наһаянның шақыруымен Нұрсұлтан Назарбаев та қатысты. Сөйтіп Қазақ президенті дипломатиядағы досына қолдау көрсетіп қана қоймай, Қазақстанда мүмкіндігі шектеулі жандарға көрсетіліп жатқан көмектің жоғарғы деңгейін растап берді. Елбасы бұған дейін спортшылар мен жаттықтырушыларға сәттілік тілеп, бүкіл халықты қолдауды жеткізген болатын. Ерекше адамдарға арналған ерекше олимпиаданы естігендер аз. Осыдан 50 жыл бұрын америкалық отбасы бастаған бұл қозғалыстың қатарына қазір күллі жиһан елі жиналды. Өкінішті сол, әлемде өзгеше жандардың саны артпаса кем жатқан жоқ. Ендігі бір міндет оларды бөлектемеу, керісінше оларды қажетсіну, олармен мақтану. Әрине, ақыл-есі кем адамдардан қандай спортшы шығады деген сұрақ туындауы мүмкін. Сеніңіз, нағыз спорт сайысын осы жерден көресіз. Бұл жерде допинг тауы болмайды, спортты қызғаныш атымен жоқ. Түрлі деңгейдегі 10 медаль Абу-Дабиге келген қазақстандық спортшылардың межесі әзірге осы. Special Olympics Қазақстан қозғалысы осымен 15-ші рет арнайы олимпиадаға қатысып жатыр. Қазір өз құлағыңызға сенбеуіңіз мүмкін, бірақ осыған дейін қатысқан 14 олимпиададан қазақстандық спортшылар 225 алтын, 221 күміс, 160 қола медаль алып келді. Қазір статистикаға қарасақ, бұндай адамдар күннен күнге көбейіп келе жатыр. Яғни бұндай адамдар бар, оны жасырып керек емес, қоғамда да бар, барлық жерде бар. Сондықтан бұндай адамдарды жасырғаннан көрі көрсетіп, жаңағы қоғамға бейімдеу, оларды осы бір қоғамның бір бөлшегі ретінде, өзін толыққанды азамат ретінде сезіну үшін жағдай жасау керек деп ойлаймын. Бұл жолғы ойындарға Қазақстаннан суда жүзу, пауэрлифтинг, жеңіл атлетика, волейбол, баскетбол, гимнастика, боулинг, роликпен жүгіру және бадминтон сияқты спорттың 15 түрі бойынша 67 спортшы жарысқа түседі. Оларға кішкене көмектесу керек та, айтып тұру керек, қалай ойнау керек, қай жерде ашылу керек екен, спорт арқылы балалар өздерін ашады. Ол балаларға мотивация болады. Бұларға медаль алу үшін балаларға бәрінен қымбат. Бұл өзгеше олимпиада спортшыларда. Олардың ойлау қабілеті, бәлкім тұралпеті басқаша болар, бірақ олардың бойынан жеңіске деген жігерді, өмір сүруге деген құштарлықты байқамау мүмкін емес. Байқайсың да еріксіз бас шайқайсың. Ел 7,5 мың спортшы, 5 мың көрермен. Бүгінгі осы кештегі мына стадиондағы көріністі көзбен көріп тұрып елжіремен мүмкін емес. Біз, яғни адамзат әлде болса, әлсізге пана, жоққа қайырымды, жалғызға жұбау болалы екенбіз. Біз әлде болса мүмкіндігі шектеулі жандарды мейірімге шомып, көңіл бөле алады екенбіз. Адамзаттың өзіне ғана тән осы бір асыл қасиеттердің жоғалмауы ертеңгі күнге деген сенімді, ертеңгі жарқын күнге деген сенімді еселей түскендей. Гүлжан Марқабаева, Еділ Ермекбаев, Руслан Шакеев, президент телерадио кешені көмегімен Абу-Дабиден.
Мемлекет башысы Жаңа Зеландияның генерал-губернаторы Пэтси Реддиге көңіл айту жеделхатын жолдады. Қазақстан президенті Крайстчерч қаласындағы лаңкестік әрекет салдарынан көптеген адамның қаза болғаны туралы хабарды зор күйзеліспен қабылдады. Біз жаһандық қауіпсіздік пен бейбітшілікке қатер төндіретін терроризм мен экстремизмнің кез келген түрін қатаң айыптаймыз. Қазақстан біздің елдеріміздің бейбіт өмірі мен қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін қазіргі заманның қауіп-қатерлеріне қарсы ынтымақтастықты жалғастыруға қашан дайын делінген жеделхатта. Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан халқының және жеке өзінің атынан қаза болғандардың жақындары мен туған туыстарына көңіл айтты. Сондай-ақ зардап шеккендердің тезірек сауығып кетуіне тілектестік білдірді. Жаңа Зеландияның Крайстчерч қаласындағы екі бірдей мешітте болған атыстан қаза тапқандардың саны 49-ға жетті. Денсаулық сақтау басқармасының ақпары бойынша 20-ден астам адам жарақаттанған. Полиция оқиғаға қатысты 4 адамды ұстады. Олардың үшеуі ер адам, біреуі әйел. Болжам бойынша олар радикалды ұйымның мүшелері. Олардың бірі тікелей эфирге шығып, шабуылды террорлық әрекет деп хабарлаған. Шаһарда қауіпсіздік шаралары күшейтілген. Жергілікті билік тұрғындарды үйлерінен шықпауға үндеді. Мектепте мен өзге де ғимараттар уақытша жабылды. Мемлекеттік хатшы жас буынды осы жастар жылы аясында жүзеге асырылатын жобаларға белсенді қатысуға шақырды. Бақшан Сағынтаев мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес жастардың әл-ауқатын жақсарту, сапалы білім мен сапалы медициналық қызметке қол жеткізуіне және баспаналы болуына қатысты шаралардың қолға алынғандығын атап өтті. Кездесуде республикалық жастар ұйымдарының жетекшілері осы жылғы жоспарларымен бөлісті. Бақшан Сағынтаев оларға өз-өзін жетілдіру, білім деңгейін көтеру және кәсіби біліктілігін арттыру бағытында жаңадан енгізілген әлеуметтік лифт мүмкіндіктерін пайдалануға кеңес берді. Ал әлеуметтік бағдарламаларды іске асыруда жергілікті билік пен Нұр Отан партиясы күш біріктіреді. Мемлекет басшысының Нұр Отан партиясы съезінде берген тапсырмалары саяси ұйым мүшелеріне зор міндет жүктеді. Әлеуметтің тұрмысын түзеу, жағдайы төмен отбасыларды қолдау, ауылдық жерлердің инфрақұрылымын жақсарту сынды мәселелерді шешу үшін 4 бірдей партиялық жоба қолға алынды. Оларды жүзеге асыру барысы бүгін партия төрағасының бірінші орынбасары Мәулен Әшімбаевтың төрағалығымен өткен жиында талқыланды. Басқосуға өңірлік филиал жетекшілері бейне байланыс арқылы қатысты. Партия хатшыларының жаңа жобалар төңірегінде есебі де тыңдалды. Бізге 4 нақты жобаны анықтап берді съезде. Олар бақытты отбасы, құтты мекен, ауыл ел бесігі, сонымен қатар 4-ші біздің жобамыз ол халыққа көмек. Осы 4 жобаны біз бәріміз орталықтағы әріптестері бар, өңірлердегі біздің партияластарымыз бар, әкімшіліктерде жұмыс істеп жатқан біздің партия мүшелері бар. Бәріміз осы жобаларды жүзеге асыруымыз керек. Алдағы уақытта осы 4 жоба біздің жұмысымыздың негізгі бағыты болады деп сөйтіп нақтылап айтқым келеді. Қарапайым жұмысшының құқығы заңды түрде қорғалуы тиіс. Кәсіпорын басшылары жалдамалы жұмысшылардың еңбек ақысын уақытылы төлеп, әлеуметтік жауапкершілікті сезінгендері дұрыс. Ақтөбеде кәсіпорын басшыларымен кездескен вице-премьер Гүлшар Әбдіхалықова осы жайлы баса айтты. Облыстағы 11 мыңнан астам кәсіпорында 354 мың жалдамалы жұмысшы еңбек етеді. Оның ішінде 7 кәсіпорынның жұмысшылар алдында жалақы қарызы бар екен. Осы орайда тиісті шаралар қабылдану қажеттігі тапсырылды. Зауытта өткен жиында жұмысшыларды баспанамен қамтамасыз ету, ыңғайлы жұмыс тәртібін орнату, балаларына лагерге жолдама беру сияқты мәселелер жан-жақты талқыланды. Еңбек дауларын біз күн сайын қарап тексеріп отырамыз. Кәсіпорын мен жұмысшы арасындағы даулардың 30% жалақы қарызына байланысты туындайды. Екіншісі еңбек қауіпсіздігіне қатысты мәселелер. Осыған байланысты республикалық көрсеткішті төмендетуге қол жеткіздік. Алайда әлемдік стандартқа жеттік деп айта алмаймыз. Жұмыс берушілер инфляцияға байланысты жалақыны өсіріп отырғандар жөн. Соңғы 10 жылда жалақы 2,5 есеге өскен. Біздің компаниямызда жылда санаторияға жіберіледі. Және де біздерде бұл компаниямыз ешқашанда банкіден қарыз бар деп ойламаймыз. Жұмысшылар барлығы банкіден кредит алдыртпаймыз. Қазір 2 отбасы бар, бұдан басқа үй сала жағы, олар барлығы материалдарын көмек береміз. 3 миллион ақша
ажыратып, со 3 миллион ақшаны береміз. Со 3 миллион ақшаны олар айлығының зарплатасының есебінен шегеріп отырады. Жақсы жұмыс істеп тұрған кәсіпорындар да қиын кезеңді басынан өткеріп тұралап қалуы мүмкін. Әуелі қызметкерлер жұмыссыз қалуы да ғажап емес. Табысынан айырылғандарға мемлекеттен қандай көмек қарастырған? Ол жайында қазір бізге әріптесім Риат Шони әлеуметтік қамқорлық айдарында айтып береді. Риат, сөз кезегі өзіңде. Рахмет Сағыныш, иә, ертеңгі күнде ешкім кепілдік бере алмайды ғой. Тұрақты табыстан қасқағында айырылып қалуға болады. Осы ретте табысынан қағылғандарға мемлекет мардымды жәрдемақы төлеп отыруы тиіс. Жұмысшылармен кездесу барысында вице-премьер осы бастаманы айтты. Бұл заң жобасы қазір мәжілістің қарауында жатыр. Жақында ғана оны таныстырған Светлана Жақыпова депутаттарға жұмысынан айырылғандарға төленетін әлеуметтік жәрдемақыны 40%-ке көтеру мүмкіндігін қарауды ұсынды. Қазір бұл көмек табыстың 30%-ын құрайды. Мысалы, шартты түрде алатын айлық 30 000 тенге десек, ол үшін берілетін жәрдемақы 9 000 тенге еді. Енді ол 3 000 тенгеге артады. Бұдан бөлек оны төлеу мерзімі 4-тен 6 айға дейін ұзартылмақ. Павлодар облысында атаулы әлеуметтік көмекті есептеу барысында жеке ауыл шаруашылықтарының кірістері есепке алынбайды. Әлеуметтік көмектің бірыңғай пакетін жүзеге асыру және жағдайы төмен отбасыларды қолдауға 406,6 миллион теңге бағытталады. Сондай-ақ балабақша, медициналық қызмет пен қоғамдық көлікте жүру тегін болады. Ал Ақсу қаласында күнкөріс деңгейі төмен және мүгедек баласы бар шаңырақтарға арналған 102 пәтерлік үй салынады. Жалпы бүгінгі күнге дейін аудан және қала бюджеттерінен 1 миллиард теңгеден астам қаржының әлеуметтік көмегі көрсетілген. 3834 көпбалалы адамдар бар. Одан қалды 6600 аналар күміс алқа, алтын алқа мен марапатталған адамдар бар. Енді бізге мынау былтыр жаңа айттым, былтыр 1637 адам әлеуметтік көмек алса, оның ішінде міне көпбалалы аналар 1 сәуірден бастап біз уже мына президенттің тапсырмасы бойынша бізге уже ана 70% от прожиточного минимума дейді, содан уже төлей бастаймыз. Алматы облысында 1,5 мың адам кәсіпкерліктің қыр-сырын үйренеді. Олардың қатарында жұмыссыз жүргендер, өзін-өзі жұмыспен қамтып отырғандар бар. Бұл көпшілікке таныс бастау жобасы арқылы жүзеге асырылады. Осы жоба бойынша кемі 300 адамның бизнес жоспары қаржыландырылмақ. Оқу курсы бір айға созылады. Тыңдаушыларға салық төлемдері мен маркетингтің негіздері бойынша дәріс беріледі. Бизнес план қорғап шыққан соң бұл кісілерге сертификат беріледі. Ол сертификатпен жаңағы 6-7% микронесие алуға болады. Және де мемлекеттік гранттарға қатыса алады. Адалдық дүкені. Батыс Қазақстан облысының полиция департаментінде сатушысы жоқ тауардың құнын сатып алушы өзі белгілейтін ерекше сауда нүктесі ашылды. Ақжайық адалдық алаңы жобасы аясында жүзеге асып отыр. Ең қызығы сөреге қойылатын тәтті тағамды полицейлердің өздері пісіріп әкеледі. Қалған алған тұтынушы өнімнің құнын өзі белгілеп, ақшасын кассаға тастап кетуі тиіс. Адалдықтан жиналған қаржы жағдайы төмен және көпбалалы отбасыларға беріледі. Полицейлердің үлгісін қаланың өзге мекемелерде қолға алмақ. Ал Сағыныш, мемлекет тарапынан қолға алынып жатқан әлеуметтік қамқорлықтың ауқымы осындай, сөз кезегі өзіңізде. Тұшымды ақпараттарыңа рахмет, Риат. Ал біз ары қарай хабарымызды жалғастырамыз. Әкімдер қайтадан партаға отырды. Солтүстік Қазақстан облысының аудан басшылары бір апта бойы сабақ алды. Аумақтық дамудың трансформациясы атты 5 күндік семинар лауазымды мемлекеттік қызметкерлерге арналған. Бір аптада әкімдер не түйді? Айдарбек Айтмұхамбетұлының материалы. Мы сейчас определили несколько приоритетов. Это, конечно же, дороги, это же водоснабжение, это жилье и трудоустройство граждан. Қызылжар ауданының әкімі Жанат Сәдуақасов өзекті деген мәселелерді айтып тұр. Бірінші кезекте су мен жол. Биыл аудан жолдарын жөндеуге бұрын соңды болмаған 500 миллион теңге бөлінген. Тіршілік көзі де күн тәртібінен түскен емес. Теперь мы выделили 25 населенных пунктов. Қазір біз 25 ауылды белгіледік. Бұл елді мекендерде кеңестік кезеңнен қалған ескі су тарату тораптары бар. Биылдан бастап оларды жөндеп, қайтадан іске қосамыз.
Аудан башыларының іскерлік қабілетін арттыру үшін Петропавлда семинар өтті. Әкімдер 5 күн бойы оқушылардай қалам қағаз алып, партада отырды. Дәріс берушілер оларды мемлекеттік қызметке жаңаша көзқараспен қарауға үйретуге тырысты. Әкімдерге міндетті түрде баға қойылады. Студенттерге сияқты 90-80 балл, өзі сол баға балдар бойынша баға қойылады. Бес күн бойы көз майын тауысып сабақ оқыған аудан басшылары бүгін емтихан тапсырып жатыр. Қазір әр әкім комиссияның алдында өз жобасын қорғап шығуы тиіс. Әкімдер үш жоба ұсынды. Солардың бірі қоғамдық кеңсе құру. Жобаны жазғандардың ішінде Жанат Сәдуақасов та бар. Бұл құрылым бірнеше адамнан тұрады. Олар өзекті мәселелердің тізімін жасап, оның шешілуін басынан аяқ қадағалайды, дейді Қызылжар ауданының әкімі. Должно быть конкретно все расписано. Бәрі нақты жазылуы тиіс. Мәселенің шешілуіне мемлекеттік орган емес, соған жауапты тұлғалар жауап береді. Тапсырма уақытылы орындалмаса, тәртіптік жазаға тартылады. Оқудың пайдасы бола ма жоқ па, оны уақыт көрсетеді. Енді әкімдер аудандарына оралып, ойға түйгендерін қызметте қолданбақ. Солтүстік Қазақстан облысынан Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Руслан Алиев, қорытынды жаңалықтар. Іздеуде жүрген экс-банкер Жомарт Ертаевты бас прокуратура қызметкерлері Ресейден ұстап елге экстрадициялады. 144 миллиард теңге жымқырды деген күдікпен оған былтыр халықаралық іздеу жарияланған болатын. Күдікті Астана қаласының тергеу изоляторына қамалды. Ертаевпен бірге 54 адам, оның ішінде банктің 41 топ-менеджері күдіктілердің қатарында. Қазір арнайы прокурорлар істі тексеріп бітті. Процеске қатысушылар материалдармен танысып жатыр. Жомарт Ертаевқа 2011-2017 жылдар аралығында қызметін пайдаланып, өзге тұлғалармен алдын ала сөз байласу арқылы РБК банкінің 144 миллиард теңгесін жымқырды деген күдік келтірілді. Тергеу барысында қабылданған шаралардың нәтижесінде 15 миллиард теңге өтеліп, 48 миллиард теңге мүлікке тыйым салынды. Қазақстанда тағыда 4 түзеу мекемесі жұмысын тоқтатты. Сөйтіп соңғы 5 жылда 12 түрме жабылды. Өйткені жаза басып, сот алдына баратында саны 50 мыңнан 31 мыңға кеміген. Ендеше нақты қай өңірлерде түрме азайды, және жұмысы тоқтатылған мекемелердің ендігі мақсаты не болмақ? Әріптесім Ердәулет Байдулаевтан білейік. Бұл Астанадағы ЕЦ 166-да 22 қоныс колониясы. Қазір мұнда бір ғана күзетші қарайып отыр. Бұрынғы жылдары екі қабатты ғимаратта 100 адамға дейін жазасын өтеген. Соңғы жылдары олардың саны кеміп 40-қа түскен. Сондықтан мекемені жабу жайлы шешім қабылданады. Асхана, жуынатын орын, жатын бөлме, спорт зал бәрі қаңырап бос тұр. Астанадағы бұл қоныс колониясы Қазақстанда осы жылы жұмысын тоқтататын түрменің бірі ғана. Аймақтарда тағы осыған ұқсас үш мекеме бар. Ондағы 2,5 мың жазасын өтеуші қазір басқа орындарға көшірілуде. Қазір уақытта қылмыс атқару жүйесі мекемелерінде негізінен сотталғандар өздерінің сотталғанға дейінгі тұрған мекенжайларына жақын жерде жаза өтейді. Сол себепті енді бұл мекеме жабылғандықтан оларда болған сотталғандар мынау көршілес Ақмола облысындағы Көкшетау қаласындағы дәл осындай мекемеге, барынша қауіпсіз мекемеге ауыстырылған. Сол жерде жазасын өтейді. Бұған дейінгілерін айтар болсақ, 2015-2018 жылдары қылмыстық атқару жүйесіне қарасты 8 мекеме жабылған. Олар Павлодар, Қаражал, Ақтөбе, Атырау, Өскемен, Балқаш пен Ақтау және Семей қалаларында болатын. Түрмелерді жабу тек қана ондағы жазасын өтеушілердің қысқаруымен байланысты емес. Қаражал деген қалада, Қарағанды осы Қаражал қаласына орналасқан. Өте шалғай жер, ол жерге сотталғандар жеткізуді, оларды белгілі бір заттармен қамтамасыз етуді қиындық соғады. Ембі деген жердегі К-168-5 деген мекеме. Ол да өте шалғай орналасқан, оларға материал техникалық жағын қамтамасыз ету қиындық тудырды. Енді мекемелердің материал жағын тозуы да өзінің бір себебін тигізді. Қазақстанда енді түрлі деңгейдегі 82 түрме бар. Онда 31 мың адам жазасын өтеп жатыр. Ал қызметі тоқтатылған ғимараттар жергілікті билік балансына беріледі. Сондықтан олардың ендігі мақсатын солар шешеді. Ердәулет Байдулаев, Аманжол Байғазин, қорытынды жаңалықтар.
Қарапайым азаматтар енді қазына ақшасының қалай жұмсалып жатқанын бақылай алады. Биыл еліміздің барлық өңірінде қоғамдық бақылау картасы іске қосылады. Жаңа жоба жемқорлықтың алдын алып, мемлекеттік органдар жұмысын ашық етуге сеп болмақ. Яғни кез келген адам қала құрылысына әлеуметтік нысандарды күтіп ұстауға және жөндеу жұмыстарына бөлінген қаржының қалай жаратылып жатқанын бақылай алады. Мемлекеттік сатып алуларға қатысты ақпарат та ашық болады. Тағы бір жағымды жаңалық. Алдағы уақытта мемлекеттік қызметтердің басым бөлігі электронды түрде көрсетілмек. Жылдың соңына қарай мемлекеттік қызметкерлердің 90% электронды түрде көрсетіледі. Қалған 10% бір терезе жүйесі арқылы. Қазір 85%-ға қол жеткіздік. 50 жергілікті атқарушы органда қол жетімді әкімдік жобасы іске қосылған. Арнайы жабдықталған операциялық залда сәулет, жер қатынастары, ауыл шаруашылығы салалары бойынша 25 қызмет түрі көрсетіледі. Астанада Алаш тасжолының бойындағы екі қабатты ғимаратта газ баллоны жарылып, үш адам зардап шекті. Жарақат алғандар жедел түрде ауруханаға жеткізілді. Бұл туралы төтенше жағдайлар қызметінің мамандары хабарлады. Бүгін сағат 17:06 кезінде 101-ге Мол Продукт Сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің екі қабатты ғимаратында газ баллонының жарылғандығы туралы ақпарат келіп түсті. Оқиға орнына Астана қаласының әкімі Бахыт Сұлтанов, Ішкі істер министрлігі төтенше жағдайлар комитетінің төрағасы Владимир Беккер барды. Құтқарушылармен арнайы техника жұмыс істеуде. Қазақстандық бал Қытай мен Біріккен Араб Әмірліктеріне экспортталады. Отандық омарташылар сыртқы нарыққа қажетті өнімді жинақтауға кірісіп кетті. Елімізде тәтті тауардың жылдық көлемі 15 мың тонна. Оның тек жартысы ғана экспортталады. Бұдан былай өнім өндірістік көлемде сыртқа сатыла бастайды. Бүгін Өскеменде Қазақстан, Түркменстан және Ресейдің омарташылары жиналып, бал өндірісінің ортақ стандарттарын бекітті. Енді оларды сақтау үшін жыл соңына дейін Шығыс Қазақстан облысында бірегей ветеринарлық зертхана ашылуы тиіс. Оның тексерісінен сүрінбей өткен өнім ешбір қосымша сертификатсыз шетелге сатыла береді. Еуразиялық экономикалық одақ шеңберінде ақпарат алмасып отыру үшін ортақ база құрамыз деп келістік. Оңтүстік пен солтүстік алшақтығына қарамастан нарықта не сұранысқа ие екенін біліп отыруы керек. Әлемдік экономика мың құбылған шақта елімізде қалайша тұрақтылықты сақтап қаламыз. Осы және өзге де мәселені бүгін Қазақ технология және бизнес университетінің ғалымдары талқылады. Халықаралық конференцияға көршілес Ресей, Қырғызстан мен Өзбекстанның да экономистері қатысты. Жиында ғалымдар өз тәжірибелерімен бөлісіп, жаһандық экономиканың қазіргі жай-күйі туралы баяндама оқыды. Қазақстан экономикасының өткені мен бүгіні айтылып, болашағына болжам жасалды. Ғылым мен технологияның қарыштап дамыған заманда қай саладан көл көсір пайда табуға болады? Қай мамандықтарға басымдық беруіміз керек? Бәрі айтылды. Бұл жерде де айтылған мәселелер қозғалған тақырыптар бойынша конференция соңында резолюция қабылданып, керекті ғылыми ұйымдарға, мемлекеттік органдарға, әкімшіліктерге ұсыныс жасалынады. Жылына екі рет конференция өткізуге тырысамыз. Бұл жерде жаңа келген ұрпаққа білім беру және де жаңа ғалымдарды тәрбиелеу мәні өте зор. Сол себепті халықаралық деңгейдегі конференцияны өткізіп тұрамыз. Ал болашақтың ғалымдарына жаһан жаңа талаптар қояды. Мәселен, сандық технологияларды білім беру ісінде қолдану да уақыт талабы. Былтыр Павлодарда цифрлық Қазақстан жобасы аясында білім беруді автоматтандыруға 10-ға жуық жоба пилоттық режимде іске қосылған. Ал биыл бағдарлама нақты нәтиже берді. Қазір оның игілігін аймақтағы мектеп пен балабақша ұжымдары ата-аналар көріп отыр. Тақырыпты Ақмарал Есімханова тарқатады. Былтыр өңірде осында 22 заманауи мұғалімдер бөлмесі ашылған. Енді бума-бума қағаз сынып журналын арқалап жүрген ұстазды көрмейсіз. Білім беруге қажет бағдарламалар мен құралдардың барлығы біріктірілген және ғаламторда қол жетімді. Нәтижесінде педагогтардың жүктемесі 40%-ке сынып журналына жұмсалатын қаражат 10%-ке азайған. Білім беру бағдарламаларының барлығы сандық форматта. Бұл жобаның арқасында ең бастысы уақыт үнемдеп, ғылыми педагогикалық іспен айналысады.
айналысуға көп уақыт жұмсай бастадық. Павлодар облысы білім беру үрдісіне жаңа цифрлық технологияларды енгізудің пилоттық алаңына айналды. Мәселен, электронды балабақша бағдарламасы сәбилерді мектепке дейінгі білім беру мекемесіне ғаламтор арқылы қабылдауға арналған. Бұл жүйе арқылы енгізіре алады, яғни кезеке қоя алады балабақшаға. Екіншіден, яғни қандай балалар, немесе тағы қандай білім беру мекемелерінде орын бар екендігін көруге мүмкіндіктер бар. Бүгінгі күні 16 мыңнан астам тәрбиеленуші, яғни бала кезеке қойылды. Оның ішінде 66 балаға қазіргі таңда орындар бөлінді. Бүгінде бағдарлама қаланың 100 балабақшасы үшін қолжетімді. Бұл жүйеге мемлекеттік мәліметтер базасы енгізілді. Задача как разработчиков. Мақсат ашықтықты қамтамасыз ету, яғни әр атана баласы үшін сапалы білім беру ұйымын таңдай алады. Нәтижесінде балабақшалар арасында адал бәсеке қалыптасады. Ата-аналар қағаз құжаттарды жинап сабылмайды. Бәрі оңай, әрі тиімді. Алдағы уақытта электронды балабақша бағдарламасы облыстағы барлық мектепке дейінгі ұйымдардың қамтымақ. Ал заманауи мұғалімдер бөлмелері өңірдің 350-ден астам мектебінде ашылмақ. Ақмарал Есімханова және Марат Игіліков, қорытынды жаңалықтар, Павлодар. Елбасы Ұлы даланың жеті қыры мақаласында қазақ даласындағы ежелгі өркениетпен оның адамзат дамуына тигізген әсері туралы айтқаны белгілі. Бүгін Назарбаев университетінде өткен кеңес ДНК зерттеу атты семинарда аталған мақалада жазылған бірнеше ғылыми ойлар таразыланды. Отандық және шетелдік археологтар, генетиктер мен тарихшылар Еуразия даласында болған тарихи оқиғалардың құпиясын анықтау үшін осы аймақтан табылған адам және жануарлар сүйектеріне, өсімдіктерге ДНК сараптама жасаудың маңыздылығын айтты. Мәселен, Назарбаев университетінің профессоры Юлай Шамилоғлы өз презентациясында Алтын Орда дәуірінде тараған оба ауруының сол кездегі халықтың ағзасына қалай әсер еткенін зерттеуге болатынын мәлімдеді. Өсімдіктердің тарихы болсын, алманың тарихы болсын, жануарлардың тарихы, олардың адамзатпен байланысы, адамдар атты қолға үйреткенде соның арқылы адамдардың да тұрмысы өзгерген. Соларды тек қана көне ДНК зерттеулер арқылы анықтауға болады. Мәскеу мұражайынан баба домбыра табылды. Қос ішекті аспаптың 17 ғасырлық тарихы бар, дейді мамандар. Құнды мұра кезінде Сыр өңіріндегі Жетіасар қалашығынан қазылып алынған көрінеді. Көне жәдігерді қызылордалық ғалым Әзілхан Тәжікеев іздеп тауыпты. Айтуынша, бұған елбасының Ұлы даланың жеті қыры мақаласындағы тапсырмасына сәйкес шетел архивтерімен байланысты нығайтудың септігі тиген. Тыңғылықты зерттеу барысында бұл қазақтың қоссаз домбырасының бөлшегі екені анықталып отыр. Енді мамандар осы көне аспаптың көшірмесін жасамақшы. Монғолиядан табылған бұл бүгінгі дейін ата домбыра аталып кеткен домбыраны ғалымдар 7-ші ғасырмен мерзінде Сыр өңірінде табылу, бұл осы шекті домбыраның бір түрі ретінде бұл ең көне, яғни баба домбыра деп айтуға да негіз бар деп айталамыз. Ұлыстың ұлы күні Таразда 9 күн тойланады. Бұл дәстүр өңірде өткен жылдан бері қолға алынған. Наурыздың 14 мен 22 аралығында әр күнге атау беріліп, түрлі тәрбиелік іс-шаралар ұйымдастырылып келеді. Мерекелік шара халықтың әз Наурызға жеткеніне шүкір етіп, саулық сұрасып, ізгі тілек айтудан басталады. Көп балалы және тұрмысы төмен отбасыларға қайырымдылық жасалып, аймақтағы этномәдени орталықтарының концерті өтеді. 9 күндік шаралардың ішінде тек қана ойын сауық шаралар емес, мынау халықпен бірге елдің ынтымақ пен бірлікті алға ұстап, сол қайырымдылық шаралары өткізетін шаралар болып белгіленіп отыр. Ұлы даланың жеті қыры негізге алынған, соған байланысты мәдени көпшілік іс шараларының бәрі соған бейімделген. Қазақта ұмыт болған ашамайға отырғызу деген рәсім бар. Ер бала ес біліп, тақымы қатайған шақта ашамайға отырғызады. Яғни 5-6 жасар баланы атқа қондыру. Бұл жеткіншектің санасына ер жеттің, еңбекке аралас деген өнегені салтпен сабақтастырып берудің бабалар ойлап тапқан бір жолы. Ұмыт болған ғұрыпты Наурыз мейрамы қарсаңында қарағандылықтар жаңғыртты. Бейнелеу өнері музейінің бір күні қазақ дәстүрінің көрмесіне айналды. Ұлдар асы ойнап, арқан тартса, қыздар кесте тігіп, ойы ойды. Сондай ақ келушілер 19-шы ғасырға тән зергерлік бұйымдарды тамашалады.
Баланы 5-7 жастан бастап ашамайға мінгізетін болған. Ол үшін арнайы ер тоқым дайындалады. Әкесі оны атқа мінгізіп, ауылдың ақсақалы та беріп, баламыздың жолы ақ болсын деген мақсатта ашамайға мінгізіп, ауылды аралатып, оған сыйлықтар жасалып, шашу шашылып, сондай дәстүр болған. Бүгінгі күнде ол өкінішке орай ұмытылып кетті. Соны көрсету мақсатында қала мектебінің балалары ғой, соны білсін әрі қарай, соны жаңғыртсын деген мақсатпен осы шараны өткізіп жатырмыз. Наурыз мерекесіне орай сабаннан жасалған алматылық тиінге қазақы нақыштағы тақияқ егізіледі. Әлемдегі ең үлкен кеміргіштің бас киімі қазір Алматыдағы цехтардың бірінде жасалып жатыр. Тиінді сәндендіру қаладағы креативті агенттіктердің бірінің ұсынысы. Ойымен көмкерілген тақияның диаметрі 3, ал биіктігі 1,5 метр. Сондай ақ тиіннің қолына 5 метрлік жауқазын ұстатылып, айналасына гүл шоқтары қойылады. Ал бізде бүгінгі айтар ақпарат осындай. Жаңалықтар арнамыздың сайтынан да көре аласыздар. Сіздермен болған Сағыныш Әбікей. Амандықта жүздескенше.